Бәріне сәлем, саясаттанушы Санжар Боқаев парламентте отырған партияларға соңғы 5 жылда бюджеттен 50 миллиардтай теңге бөлініпті. Ол 50 миллиардтың 40 миллиардын Нұр Отан алады екен. Сол партиялар ақшаны қалай жұмсағанын айтып, есеп берсін деп видео жариялады. Сол видеодан үзінді көріп алсақ. Видимо ли это, что наши налоги тратятся на политические партии, которые, кстати говоря, лучше и не стали. Я считаю, что политические партии обязаны отчитаться перед народом, почему не были выполнены обещания, а также выложить детальный финансовый отчет, куда были потрачены бюджетные деньги. Желденді Ерлан Нұрпейсов, халықтың бәрі партияға мүшеміз қой. Неге ол партияларға халықтың есебінен бюджеттен ақша бөліну керек? Өзінің мүшелері есебінен күн көрсін деп жазады. Ал Динара Есімова 50 миллиард теңге қайта жұмсалған сонда. Партия деген зауыт емес қой, бюджетке де салық төлемейді депті. Әлімжан Құралов бюджеттен жұмсалған әр тиынның қайда кеткенін қоғамдық бақылауға алатын, үкіметі халқының алдында есеп беретін жаңа Қазақстанды құрайық деп жазып қойды. Тағы бір тақырып, желіде жетісу волейбол командасының ойыншысы Алексей Сафронованың тікелей эфирде Қазақстанда бәрі де сатылады деген сөзін талқылап кетті. Бірінші сол видеодан үзінді көрейік. Only speaking and blah blah don't enough. We must kill ball now. Эй! Да. В Казахстане все продается, федерация! Давай! Давай, давай! Готовы! Енді көбі Қуаныш Әлімжанға ұқсап, волейболдағы карьерасына балта шапқан сияқты деп айтады. Міне Сәуле Әлкенова да бұл қыз шетелге кетуге мәжбүр болатын шығар деп отыр. Дәурен Бижанов жұмысымнан айырыламын, командадан шығып қаламын деп қорықпай шындықты айтқан үшін респект деп жазады. Бұл дауға қатысты волейбол федерациясының өкілі волейболшы қыз тікелей эфирде эмоцияға беріліп айтып қойды деп реакция білдіріпті. Бірақ соған қарамастан Алексей Сафронова ойындардан шеттетілгені хабарланды. Сонымен менде бүгінгі осы. Азаттықтың желідегі парақшаларына кіріп лайк басып пікір жазып тұруды ұмытып кетпеңіздер. Келесі кездескенше.